Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Бүгін бізде қазақ тілі сабағы. Сегодня у нас урок по казахскому языку. Жанды табиғат. Оқушылар, дәптерімізді ашамыз және бүгінгі күннің жадын жазамыз. Ребята, откроем тетради и пишем сегодняшнее число. Қыркүйектің 3-і. Сабақтың тақырыбы жанды және жансыз табиғат. Живая и неживая природа. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөздермен танысамыз. Для начала урока, ребята, давайте познакомимся с новыми словами. Новые слова. Жаңа сөздер. Жанды, жансыз. Живой, неживой. Жанды табиғат. Живая природа. Жансыз табиғат. Неживая природа. Өсімдік. Растение. Көп өсімдік. Много растений. Өсімдік әлемі. Мир растений. Өседі. Растет. Тез өседі. Быстро растет. Гүлдер өседі. Цветы растут. Құстардың балапандары тез өседі. Птенцы быстро растут. Бақшада ағаштар өседі. В саду растут деревья. Үшінші тапсырма. Оқылым. Чтение. Табиғат жанды және жансыз болады. Природа бывает живая и неживая. Жанды табиғатқа адамдар, жануарлар, құстар, өсімдіктер жатады. Человек, животные и растения – это объекты живой природы. Жансыз табиғатқа су, тас, тау, күн, ай жатады. К объектам неживой природы относятся воздух, вода, камень, солнце и луна. Жанды табиғат өседі, өзгереді. Живая природа растет и развивается или меняется. Ал жансыз табиғат өзгермейді, а неживая природа не меняется. Төртінші тапсырма. Жазылым. Четвертое задание. Жазылым бойынша тапсырмалар. Задание по письменной работе. Здесь у нас, ребята, нужные слова. Керекті сөздер. Табиғатқа. Ай. Өседі. Өзгермейді. Вместе точек поставьте нужные по смыслу слова.